Добрый вечер, дорогие активисты. Как известно, впереди у нас осень, активная политическая горячая осень в этом году. Назарбаев затеял выборы. Сегодня Арда Кашим проведет интересный эфир как раз на эту тему. Обсудим те выборы, которые проходили все эти годы, если это можно называть выборами. И многие другие вопросы, которые касаются развития ДВК, нашей активности и того, чем мы должны заниматься в настоящий период и в будущем. Арда Кашим, добро пожаловать. Анна Рахмет. Саламатсызма, құрметті достар. Мен сіздерге бүгін Қазақстанның қазіргі қоғамы, әлеуметтік жағдайы және жақын арада болатын сайлау туралы айтқым келеді. Сосын тағы да бір нәрсені ескертіп айтқым келеді. Мен журналист емеспін. Бұрын бұндай эфирлерге шығып сөйлеген емеспін. Ешқандай да ораторлық нем жоқ, способностым. Сол үшін түсіністікпен қараңыздар, менің мамандығым өзім экономист. Мен сөйлегеніне қарағанда өз ойымды жазғанды жақсы көрем. Сөйлегенді өзім енді бастап жүрім, осы эфирге сіздермен шыққалы бері бір-екі рет жүрем. Сол үшін түсіністікпен қараңыздар, егер менен кемшілік келіп жатса, кешірім сұрайым. Енді біз өзіміздің егемендігімізді алғалы бері 30 жылға жуықтап қалыпты. Егер сайлау туралы келетін болсақ, біздің қазіргі өз-өзін сайлап алған, өзін-өзі сайлап алған, өзін-өзі президент қылған Назарбаевқа келсек, мүмкін алдыңғы өзінің сол алғашқы сайлауын заңды деп тануға болатын шығар. Өйткені сол 4 жылдығын, ары кеткенде 8 жылдығын, бірақ одан кейінгі болған сайлауларын заңды деп мойында өте қиынға соғады. Неге десеңіз, ол сол аралықта 90 жылдарда, мысалы, 91 жылда бізде өздеріңіз білесіздер, 93 жылғы тамаша конституция болды, я, Қазақстан Республикасын. Сол конституциямызда парламенттік жүйе басқару болды, билік халықтікі болды, я. Ал енді ол өзі сол билікке келгеннен кейін сол біздің конституциямызды бірнеше рет өзгертті. Ал одан кейін өзгерткеннен кейін таза шынайы сайлау болды деп айту өте қиын. Неге десеңіз, мен өзім бірнеше сайлауларды көрдім, қатыстым да керек десеңіз. Мысалға, өзіміздің мынау Қазақстанда мектептерді алайық. Сайлау кезінде бүкіл Қазақстанның мектептері осы сайлауға қамтылады екен, мұғалімдер әсіресе. Неге десеңіз, мұғалімдерге де жаңа директорлерге Гаранаудан ұсыныс түседі, Гаранауға мынау жоғарғы биліктен ұсыныс түседі. Енді қарап отырсаңыз, сол сайлауларда халықтың көбісі келмейді. Ал сол келмеген халықтың орнына дауыс берді деп көбінесе жалған дауыс берулер болып жатады бізде. Жаңа сайлауларда мұғалімдердің рөлі күшті деп айттым ғой сіздерге. Мен осы алдағы болатын сайлауға да әрине ешкім сеніп отқан жоқ, әсіресе халық. Оның ішінде көз ашықтары қазір көп. Оның да өтірік өтетіні белгілі. Биліктің сценарий бойынша. Ал енді осы жолы мен мұғалімдерге, мынау мектеп директорларына ескертін берем, егер сіздер шынымен мынау халықтың жағдайын ойлайтын болсаңыздар, келешекте өздеріңіз білім берер жатқан ұрпақтың тағдырын ойлайтын болсаңыздар, ондай жағымпаздықты, ондай жарамсақтықты қойыңыздар. Сіздер ерке сол оқу сатқан ұрпақтың келешек тағдырына, сағдырына кер әсер еткізесіздер. Өйткені сіздер арқылы Қазақстанның халқының тағдыры шешіледі. Өйткені жалған өтетінін білесіздер. Еш уақытта Назарбаев өз айтқандай 98% алған емес. Мүмкін Назарбаев 90-шы жылдардың аяғында, мүмкін 2000-шы жылдарда мүмкін 45% алуы мүмкін. Мүмкін, но 50% еш уақытта алған емес. Ал енді 98% алу деген ол мүмкін емес, ондай жағдай. Ол дегеніңіз, егер ол 98% шынында алатын болса, біздің ел ол соған
байланысты демократиялы бай ел, дамыған ел, халықтың әлеметтік жағдайық жасалған ел, байлық жаңын араб мемлекетін дегі сияқты әр халықтың жекешетіне түсіп, халық өте мұлшылықта өмір сүрді деп біз қабылдауымыз керек. А бізде ол жоқ қой. Арғыра жалғастыратын осақ, осын бәрін білестер, билік өзінің мынау қазір аптан бай алды, сол байлықтан халыққа билік жүргізуден айырылу оңай емес әрине оларға. Сол үшін де олар қатып қалады. Болған ол табиғи нәрсе. Бірақ біз солардың осы ұзақ отыруына халық не үшін шыдауымыз керек. Өйткені кез келген мемлекетті алсақ, кез келген басшыдан кез келген президенттен 7 жылдан кейін халық жалығады. Ал енді қараңыздаршы қазіргі жағдайға. Уже 30 жылға жуықтады, екі адамның бірі шал уже қашан уже не қылады, енді сондай ойлар. Ешкім оны қазір сыйлап отқан жоқ, енді ешқандай қадір қасиетімен абыройы қалған жоқ. Ешқандай да. Қазір мен айтайын, халықтың 10% қолдауы мүмкін. Неге халықты? Ол өткені Нұр Отан партиясының мүшелері, мынау шенеуніктер, жалпы халық оны қолдамайды. 10% ғана қолдайды, 90% қолдамайды. Оны мен сеніммен айта аламын. Сайлауға байланысты тағы бір-екі сөз айтып кетейік. Биыл сайлау өтуі мүмкін деген сыбыс бар. Егер өткен жағдайда біз бұрынғы қателерімізді қайталамауымыз керек. Әр адам өзінің Қазақстанның азаматымын деп есептейтін болса, жаңа мен сайлауға бармаймын, мен қатыспаймын, бәрібір пайда жоқ деген ойдан арылу керек. Өйткені сіз бармасаңыз, сіздің орныңызға сол бюллетенді келді деп, қолдады деп, жаңағы Назарбаевты или оның орнына қойып кеткен адам қолдады деп толтырып жібереді. Или халық толық бару керек, или бармайтын болып шеруге шығу керек, көшеге шығу керек. Осы екеуін біреуі болу керек. Бұл сайлау әрине билік үшін ең маңызды нәрсе, олар өздерінің бар күшін салады, жанталасады. Қалайда ол өтірік бола ма, шын бола ма, олар барлық нәрсені заңды белден басып отырады. Сайлауға сенуге болмайды, қанша рет алдандық осы жолы. Ең бізде қазір ең соңғы мүмкіндік енді болайын деп отыр. Біз бұл жолы Назарбаевтың сайлауға түскен, оның жан-жағындағы немесе туысқандарының сайлауына жол бермеуіміз керек. Сондықтан шенеуніктердің бәрі мынау құлдық санада болды дегенге өзім оны сенбеймін. Неге десеңіз, оның ішінде халықтың адамдары көп. Енді бұл жолы басқаша жұмыс істеу керек, бәрімізге басқаша ойлануға тура келеді. Осыны жақсылап ойланып түсініп алғанымыз дұрыс. Бізде өте жаман нәрсе қалыптасқан, әсіресе осы сайлау кезінде жаңа айтып өттім ғой, мектептерді ең басты қару ретінде пайдаланады. Назарбаевты немесе оның жан-жағында адамдардың тапсырмасын міндетті түрде орындау, ол ең басты қағида етіп алғанда олар. Олар өл десе өлер, тіріл десе тірілейді, бірақ сол тапсырманы орындау керек. Мысалға оларға тапсырма беріледі. Егер осы жолы мына мектеп, немесе мына район, немесе мына қала осындай процент дауыс жауап жинап бересіңдер дейді. А сол ма орындауға даже кейбір әкімдер, облыстың әкімдері, қаланың әкімдері, районның әкімдері, мектеп директорлері соны асыра орындауға тырысады. Неге оны өтіп орындамаса, ол өзінің мектептік директорліктен айырылады, мұғалім оны орындамаса, жұмыстан кетеді, әкім оны орындамаса, орнынан кетеді. Көрдіңіздер ме? Бұл жерде барлығын қысып, адамның құқығын аяққа басып, сол арқылы өтеді сайлаудың бәрі. Енді осыны шынайы сайлау деп айта алмаймыз ғой. Ешкімнің еркі жоқ. Бәрін зорлау, қорқыту, үркіту арқылы өткізеді бізге сайлаулардың бәрі.
тек тапсырыспен өтеді. А еркін сайлау деген бізде болған емес, и болуда мүмкін емес. Өйткені мына режим тұрғанда Назарбаевтың ондай сайлау болуда мүмкін емес. Әсіресе мынау сайлау кезінде мынау Нұр Отан партиясының депутаттары болсын, мешенектер болсын, қызу белсенді жұмысқа кіріседі. А былайша солар халықтың алдына еш уақытта шықпайды, оның жағдайын тыңдамайды. Әсіресе мынау мәжіліс депутаттары, әсіресе мынау депутаттар, ауылдық округтің депутаттары, қалалық округ, облыстық, бәрі белсенді болып кетеді. Өйткені сол депутаттардың барлығы бір ақ адамға жұмыс істейді. Өйткені оған жұмыс істемесе, пұлы жеп отқан нанынан айырылады. Көрдіңіздер ма? Бізде кез келген мынау Назарбаевқа тәуелді адамдардың бәрі бір нанға намыстарын байлап берген. Бір наннан айырылмау үшін барлық нәрсеге барады. Ал енді осы дұрыс па? Халқын бір адамның тағдырына байлап құрбандыққа әрқашанда шалып отырады. Осыларды қалай біз халық сайлаған деп айта аламыз, халықтың адамы деп айта аламыз? Әрине біз айта алмаймыз. Бұлардың бәрі сатқындар. Тағы да толықтырып айтып кететін болсақ, әсіресе сайлау алдында біздің мынау баспасөз ақпарат құралдары, телеарналар белсенді бола бастайды. Неге десеңіз, Назарбаев туралы өте тамаша роликтер түсіреді. Қарасаң, действительно Назарбаевтан басқа құдай жоқ деген ойға келесің да, даже не деген мынау адам деген, енді тамаша түсіреді. Сөз жоқ, енді ешқандай не таба алмайсың да қарап отырсаң. Ал мынау журналистерді жаппай кіргізеді. Сонымен бәрі келеді-келеді да, ең соңында бір ауылдың шалына келеді, мен мынау сайлауға түсіп жатыр, қараңыздар дейді. Сосын бір кемпірді келеді, немесе бір әйелді әкеп қояды, міне Назарбаев жаңа бізде демократия бар да, өзін ұсына алады. Немесе өзінің қолдан жасаған куклаларын әкеледі, қуыршақ алдын ала дайындалған. Соларды әкеледі, міне бізге балама бар дейді, ең соңында ана реликтерін тамаша жасап көрген кезде адамдар салыстырады, қарасаң, бәрібір өзіміздің Назарбаевқа жетпейді екен ғой деген ойға келтіреді да. Ал енді анау шынайы сайлауға түсетіндерді еш уақытта сайлауға жібермейді. Өйткені ол сайлаушылардың әйтеуір болмайды жерден бір кемшілігін табады. Ой, бюджетке бір тиын төленбей қапты, немесе 5 теңгесі төленбей қапты, немесе бір жерде штраф қап кетіпті, сондай нәрселерді ойлап табады көбінесе. Осындай нәрселер өте көп бізде. Тағы да айта кететін жер, сайлау алдында қызық нәрселер өте көбейе бастайды. Мынау халықты емдеу мекемелері сенің үйіңе күнде келіп жағдайыңды сұрайды, жағдайың дұрыс па, денсаулық тұр, үйіңде қанша отбасы бар, сіздерге ешқандай керек емес па. Или екінші адам келеді, жаңағы сізде қандай әлеуметтік мәселелер бар, если нағалатын болса бізге айтыңыздар, жағдайыңыз сұрағыш болып кетеді. Ең соңында біреулердің үйіне қап-қап ұн түсіп жатады, қап-қап жаңағындай азық түлік беріліп жатады. Енді халықтың жағдайын енді ойлағыш болып кетеді ғой сол науқандарда. Қарап отырсаңыз, осының бәрі көз бояушылық. Науқанның алдындағы, сайлау науқанының алдындағы жанталасушылық дейді бұны. Тағы да сайлаудың алдында болатын қызықтар. Көресіздер, осы жақын арада саяси тұсқындар босата бастайды. Өйткені тамаша екен ғой деп халықты алдаудың бір түрі, әрине біз қуанамыз, босатсын, өйткені босататын, өйткені олар жазықсыз ғой, ешқандай да қылмыс істеген жоқ саяси тұсқындар, ешқандай да олар заң бұзған жоқ, бәрі жала заңмен, жала баптармен отыр. Сосын сайлаудың алдында ешқандай да қымбатшылық болмайды, барлық бағаны олар ұстайды, барлығын бақылайды. Сайлау қалай бітеді, солай үш айға дейін жоқ болады, тыныштық орнайды. Одан кейін бастап қайтадан белсенділерді қамау басталады, қайтадан қымбатшылық басталады, бұрынғы қайтадан өзінің әуеніне түсіп қайтып жүре береді бізде. Осындай нелер бар бізде.
енді қарап отырсаңыз, осылардың бәрі не үшін керек? Біз өз-өзімізді алдағанды қашан қоямыз? Алдандық 30 жыл деген уақыт аз уақыт емес. Біз уже сол алданған ұрпақ немесе буын есімізді жиятын уақыт келді ғой. Мейлі жастарды жастейік. Біз қазір осы сол нәрселердің бәрін көріп келатқан осы буындар қазірге осының бәрін доғаруға тойтарыс беруіміз керек. Бұл сайлау келатқан сайлау. Еш уақытта егер Назарбаев тарапынан оның жан-жағындағы немесе оның отбасынан сайланатын адамдар болса, бұл осы сарымен өтеді, сенбеңіздер еш уақытта. Ал енді ары-ары тағы жалғастыратын болсақ, мен есіме бір нәрсе түсіп отыр, осыдан 15 жыл немесе 20 жыл өткен шығар мүмкін. Әкеме бір күн сұрақ қойдым. Ол кезде менің әкем 50-ден асқан кезі болатын. Сол кезде қойдым. Сіздер дедім, қойдым да, неге осы ең алғашқы, мысалы 93 жылғы конституция тамаша мәтінмен берілді де, өйткені ол конституцияда парламенттік басқару жүйесі тамаша жазылған, билік халықтық деп көрсетілген. Ал енді сол кезде қарамасаң, сол Назарбаевтың келген кезінде сол конституция жақсы жұмыс істеді біраз уақыттарға дейін. Ал керек десеңіз, мына жоғарғы сот президентке де бағынбайтын. Кейіннен сол конституцияны өзгертті, президент өзіне лайықты ыңғайлылық жасап алды. Мен сол кезде әкеме сұрақ қойдым, сіздер неге сол кезде өре түрегеліп қарсы шықпадыңыздар? Сол кезде әкем ауыр көрсетті де. Одан кейін мен түсіндім, әрине ол кезде әкемнің қолында бір, ол мәжіліс депутаты емес, немесе не емес, ол әшейін бір жаңағы районның әкімі, кішкентай. Районның әкімі қолынан не келеді ол? Ол тек тапсырманы орындайды. Кейіннен ол арғы район деген жоқпын, түсіндім. Бірақ кейіннен уже есіміз жия-жия келе, нерен кеткенін білдік қой. Сол кезде мысалы айттым ғой жаңа, конституцияның өзі жоғары верховный емес. Сот мысалы парламентке барып, парламенттің қолында бүкіл билік болды. Сол кезде халық тың арасынан шынайы шыққан мәжіліс депутаттары болды. Сол кезде осы Назарбаев конституцияны өзгертем деген әрекет жасаған кезде, неге әрекет жасамады, неге қарсы өре, қарсы тұрмады? Мені осы сұрақтар өте көп мазалайды соңғы кезде. Неге солар сол кезде әрекет жасамады? Неге әндемей отырды? Солар қазір көбісі жастар 70-80-лерден асып кеткен, өздерін зиялы санайды. Әсіресе соңғы кезде ішінде отыр жастарға мынау қазіргі наразылығын білдіріп жатса, әлеуметтік жағдайларға байланысты мынау Қазақстанда қазір қоғамның жағдайы өте ауыр болып кетті. Айтса тыныш отыр, Сириядағы болса не істейсің, Украина болса не істейсің деп, одан да қазір бейбітшілік есесіне бізде соғыс жоқ деп жаңағы отты жастарды жаңағы ақыл айтып көбінесе басып тастап отырады. Сол қарап отырсам, сол кездегі сол шалдар екен. Әлі сол шалдар әлі билікте отыр кейбіреулері. Қарап отырсам, сол шалдардың көбісі қазір жаңа жоғары мәжілісте, сенатта отыр. Еш нәрсе істемейді, халықтың жағдайын да істемейді. Әшейін креслода отырады, ұйықтайды, болды, тамақ ішеді, шалбарының артын жыртып кетеді, басқа түк тірліктері жоқ. Халықтың есебінен күн көреді. Бізді тағы өздерін атайды, халық бізді халық қалаулысымыз дейді. Олар халық қалаулысы емес, олар шалдың қалаулысы. Ондай құлдарды Назарбаев өзі қалап алған, өзінің айтқанын істеу үшін. Олар өздерін ұялмайды, біз халық қалаулысымыз деп айтпаңыздар. Біз сіздерді сайлаған жоқпыз. Мен есімді білгені және біздің буын ешқандай депутатты және халық арасынан шын ниетпен жақсы көріп сайланған емес, и сайланған да емес ондай халықтар. Осындай сөзді қойыңыздар, сіздер халық қалаулысы емессіздер, сіздер наоборот халықтың жауына айналдыңыздар. Соңғы кезде шал не айтады, соны орындайсыздар сіздер, тек соның айтқанымен жүресіздер. Сіздер халыққа қарсы не деген масқара, қарсы халыққа жайсыз заңдар шығарып жатсыздар, соларға қол қоясыздар, соларға дауыс бересіздер.
осының бәрін олар өздері ойлайды, біз зиялымыз, біз зиялы деп есептемейміз қазіргі буын. Бұл қазіргі келіп жаңағы зиялымыз деп есептейміз, біз үшін зиялы емес. Бізді қазір қарап отырсам, кейінгі кеш буындар бұндай авторитетті мойындамай еш уақытта. Мен мойындау да мүмкін емес, өйткені қазіргі жастардың или буынның ойлау санасы басқа, олар бізбен санасқысы келмейді. Біз әр қашанда өзімізді еркін ойымызды айтқымыз келген кезде, олар билік арқылы, әкімдер арқылы, мынау тәртіп сақшылары арқылы, полициялар арқылы біздің артымызға аңдытып түсіріп, қатты айтып қойғандары болса, соттай түрмеге отырғызады. Осындай мысалы менің өзім басыма өтен, осылай талай осы биліктің кемшілігін айтамын, сынын айтамын деп, бірнеше рет жаңағы үстімнен қылмыстық істер қозғалды, ең соңында жындыханаға жатқызды. Әрине, осының бәрі біздің билікті, билікке ыңғайсыз біздің айтқан пікіріміз, ойымыз ыңғайсыз болғаннан кейін, олар солай істейді. Мысалы, өзімнің басымнан бір жағдай өтті, біздің Қазақстан әсіресе уран өндірісіне өте бай ел. Мен районның атын айтпай қойын, біздің районда мынау район, біздің қаланың жанындағы қасындағы районды мынау Ресейдің ана бизнесмендер сатып алды. Сол кезде сол жерде осы қаланың болсын райондардың ақсақалдарын жинап ақшаға сатып алды. Сол кезде сол уранды ашық түрде өндіріп кәдімгі ешқандай залалсыздандырмай, ашық түрде оңай жолмен өндіріп алу жолдарын олар істеді. Бірақ соған жинаған кезде көп ақсақалдар сатылып кетті. Өйткені оларға 200 мен 500 мың, даже миллион теңгеге дейін көп ақсақалдар сатылып, рұқсат беріп, қол қойып берді соларға. Ең соңында сол уран саласы Ресейге қарай сатылып кетті. Сол кезде менің әкем қарсы шықты. Сол менің әкем әжептеуір ақсақалдар алқасының әжептеуір жаңа сөз тыңдататын ақсақал еді. Ең соңында ондайлардың бәрін қуылды, ешқандай жиналыстарға шақырылмайтын болды. Сол кезде мен өзім куә болдым осы жағдайларға. Осындай жағдайлар біздің Қазақстанда өте көп. Сатып алады ақсақалдарды, жаңағы халыққа сөз өтеді дегендерді сатып алады. Осылардың бәрі кімнің ісі? Әрине, биліктің ісі. Мына шалдың саясаты, ұры шалдың, сатқын шалдың саясаты. Өйткені оған ақша болса болды. Ақша ең басты. Ақша, тек ақша және ақша. Ары қарай айтатын болсақ, сол кезде конституцияны өзгерген кезде біздің сол кездегі қазір жастар 70 деген ақсақал, өзінің зиялымыз деп есептейтін ақсақалдарымыз бар ғой. Қарап отырсақ, қазір солардың осы жіберген кемшіліктерін жөндеуге мүмкіндік бар. Бірақ мүмкіндігі бар қазір. Оны айтайын. Біріншіден, мынау алдағы қазір Назарбаевты орнынан кетіру үшін сіздер өздеріңізден кейін буындарды, жастарды жаппай бастап, мынау алдағы болатын сайлауға байланысты өз наразылықтарыңызды білдіріп, бейбіт митингіге бастап шығарсыздар. Шығуларыңыз керек, или шығыңыздар. Сіздерден алдыңғы сол митингі кезінде сіздер алдыңғы шепте болып, бейбіт шеруге келген адамдарды моральді физически қолдайсыздар. Қолдауларыңыз да керек. Сосын үшіншіден мына ұры бандит билік қатал шара қолданған жағдайда, мысалы, қару қолдану мүмкін, әртүрлі жағдайлар болып кетуі мүмкін ғой. Сол кезде сіздер алдыңғы қатарда болып, тәртіп сақшылары мен әскерлерге халыққа қару көтеру қылмыс деп, мына граммофондар мен дыбыс күшейткіштермен айтып үндеме жасаңыздар. Ал енді тарихта сіздердің аттарыңыз сол кезде, егер осылай жасаған кезде жасай алсаңыздар, әрине жасауларыңыз да керек. Өйткені сіздер міндеттісіздер, өйткені сіздер қиянат жасадыңыздар сол кезде мына кейінгі буындарға. Сол кезде осы қадамдарға барған кезде ғана сіздердің аттарыңыз бен есімдеріңіз алтын әріппен тарихқа жазылатын болады. Сіздер бұдан кейін жүрген жерлеріңізде тек бірігу керек деген әңгімені айтасыздар.
мынау ұру трайвализм жершілдікке мереге бөліну туралы мүмкін емес сондай әңгіме айтып тек қазақ халқын бірігуге ғана шақырып үндеу айтып отыруларыңыз керек. Халық сіздерге халықты біріктіру үшін үндеу жасап отыруларыңыз керек сіздер. Әсіресе мынау соңғы кезде Назарбаевтың зәре құтық кетіп қатты қорқатын мынау ДВК қозғалысы бар ғой, сол туралы айтуларыңыз керек. Тек осы тәуелсіз қозғалыс, осы ДВК ғана қазір мына қанды режимді өзгерте алатына көп халықтың көзі жетіп отыр. Осы туралы көп мәлімдеме берулеріңіз керек, шындықты айтуларыңыз керек, осыны халыққа жеткізіп көп ақпарат берулеріңіз керек. Сосын әр ақсақал өзін ақсақалмын деп сезінетін болса, өзінің ауылын, район, қала, облысының халықтың әлеуметтік жағдайын шынайы түрде айтып соны көтеріп шын түрінде қалай болатқанын айту керек. Қорықпай айту керек. Ол уже қорқып айтпай келген жағдайда қазір біздің жыларман халықтың кедейленіп азғындап кеткен өздеріңіз көрдіңіздер. Осының бәрін енді шындықты айтатын уақыт келді. Осының бәрін шын айту керек. Сол кезде қана сіздер халықтың алдында мерейлеріңіз үстем болып, жүздеріңіз жарқын болады. Және нағыз ақсақалдар деген атқа лайықты екендеріңіз сол кезде ғана дәлелдей аласыздар сіздер. Ары қарай айта келетін болсақ, мысалы мына ұры шалдың мемлекет пен халыққа тиесілі байлықты еркін ұрлап тынуға негізі біз неге жол бердік? Бұл жерде ұлттық табиғи байлық туралы айтпай ақ қояйықшы. Жарайды, сол кезде алданып қалған шығармыз, мүмкін әртүрлі жағдайлар болу керек. Бірақ неге біз ұрышалған мемлекет пен халықты тонуға жағдай жасап бердік? Менің түсінбейтінім осы уақытта сіздер немесе біздер неге ұры режимге өз бостандығымызды қоса бердік? Вот неге біз соны қосып бердік? Біз өзіміздің бостандығымызды, байлығымызды бергеніміз аздай, бостандығымызды неге қоса бердік? Қазір мына бандит билік бізді малға ұқсатып, қайда айдағысы келсе, сонда сол жаққа кете беретін малға айналдырды. Сондай адамдар жағымсыз нәрселерді көрмеу үшін және шындықты мойындамау үшін желілерден өздерін аулақ ұстап, биліктің айдаған өрісіне мал сияқты көніп кете беретін жағдайға келдік. Неге бұл жағдайлар бізді қоғамда орын алып отыр? Бізге мен емес, мұны барлық адамдардың көкейіне жанын ауыртатын, жүрек ауыртатын сұрақтар емес па? Әр адамның сұрағы болу керек деп ойлаймын. Ал енді қазір мысалы адамдарға саясат туралы әңгімелерден қашап айтсам, олар барынша үндемеуге тырысады. Ұры биліктің жаңағы өздерін мал сияқты айдауына көніп, соны өздерін өмір салтына айналдырып алған. Мен осыны түсінбеймін. Осы адам төзгісіз жағдайларды адамдар өздерінің тұрмыстағы қалыпты жағдай деп есептеп алған. Ең жаманы, ең өкініштісі де осы болып тұр қазір. Бұл қалыпты жағдай деп есептейді. Солай болуда керек деп есептейді. Енді біз осылар мал қорада қамалып, қой сияқты айдаған жағына көрініп жүре бергеніміз әрине ұры билікке өте ыңғайлы. Шындығында біз қазірдің өзінде өз еркімізбен малға айналдық. Шын мойындауымыз керек. Действительно малға айналдық. Олар осындай тәсілдермен біздің жүрегіміз бен рухымызды сындыру арқылы бізді тонап, ұрлап, байлығымызды ұрлап, шетелге сатып, жерімізді шетелге сатып, мемлекетті ең соңында және ұлтты жоюға алып келіп отырған жоқ па? Осыны неге түсінбейсіздер сіздер? Сіздер енді билікке сенім артуды, үміт артуды қойыңыздар. Үміттің үзілетін уақыты жетті, көздеріңіз жетті. Мынау қазіргі билікке ең бастысы ақша мен байлық керек. Халық керек емес оларға. Оларда отан деген қасиетті, қастерлі түсінік мүлдем жоқ. Олар дүние мен байлықтың құлы. Соған ғана қызмет істейді. Бұны қарап отырсаңыз, қазір біздің қоғамымызда азғындық мынадай жайлап кетті. Қарап отырсаң, қазір біздің елімізде адамдарды адамгершілік пен ізгілікке шақыратын ұлылық ұстаным қағида жоқ десек те болады.
қоғамымызда қатыгездік пен зұлмат және азғындық қасіреті жайлап кеткен. Қазіргі халыққа қарсы саясат ұстанып отырған экстремистік билік халықты өз жауындай көретін жауға айналған. Билікті қолдамағандар әрине халық жаулары болып шыға келеді. Халықты оларға жаңа айдап салады, мынау билікті қолдамайды. Өткен олар халық жаулары, сөйтеді оны барынша патриоттар құбыжық көрсет. Ал енді ұры билікті қолдағандар өздеріңіз ойлаңыздаршы, халық жаулары болып осылай ұры билікті қолдағандар халық жаулары болмайды, керісінде патриоттар болып есептелінеді. Олар әдемі сөйледі, жылтырақ сөздерді өте көп айтады. Қысқа жайқанда халыққа лапшаны жақсы деді құлағына. Лапшаны жақсы деді. Билікке қарсы шығу мемлекетпен халыққа қарсы шығу емес. Осыны түсініңіздерші. Билікке қарсы шығу мемлекетпен халыққа қарсы шығу емес. Керісінше ұры сатқындардан мемлекетпен халықты қызғыштай қорғау деген сөз. Осыны түсініңіздерші. Біз бұлай өмір сүрмеуіміз керек. Бізге түбегейлі өзгеріс керек. Адамдар өзгеретін уақыт келген жоқ па? Көресімізді әттен көрдік қой. Бізге қазір. Бұл біздің уақыт қазір. Біздің өзгеретін уақыт. Енді мүмкіндік қолдан беруге болмайды. Мен айтар едім әрқасыққа, оян қазақ, тұр орныңнан деп айтар едім. Шынында біздің тағдырымыз шешілетін сәттер жақындап келіп жатыр. Жақын арада сайлау болады. Бейтараптықты, немқұрайлықты қояйық та, оянайықшы, оянайық. Ал енді ең соңғы кезде өздеріңіз білесіздер, мынау саяси тұтқындарды жаппай түрмеге қамау, жаппай етек ала бастады. Әрине, оның тапсырыс беруші, ең бірінші тапсырыс берушісі біздің Назарбаев. Оны өздеріңіз жақсы білесіздер. Назарбаевсіз біздің Қазақстанда керек десеңіз, бір жапырақ жерге түспейді. Назарбаевсіз желде тұрмайды. Назарбаевсіз жаңбыр да жаумайды. Назарбаевсіз керек десеңіз, бұлақ та ақпайды. Барлығын жасап отқан, барлық ауа райын жасап отқан Назарбаевтың өзі. Мысалға, керек өлсін, кешегі, мысалға, айтып өтейік, Алматыда бір әйел шықты, мен келешек, толған әйел жанға деген. Өзің алғашқы генерал болғысы келетін айтты, оның қаралысыңыз, өзің ұстаным қағидасы өте қызық. Ол өзінің мерімсіз құбыжық қасиеттері арқылы, адамдарды, саяси тұтқындарды қинауын ең басты қағида деп есептейді екен. Патриоттарды қинап, мынау билікке жағымпазданса, соны ол тамаша қасиет деп есептейді екен. Не деген адасушылық қарап отырсаңыз. Осылай жұмыс істейтін біздің елімізде қазір тергеушілер өте көп. Қарап отырсаңыз, барлық Қазақстанда бар деп айтуға болады. Барлық патриоттарды сол бір схемамен жұмыс істеп отыр. Бір тапсырмамен жұмыс істеп отыр. Баяғы Сталиннің кезіндегі кітаптан оқығанымыз бар, телевизордан көргеніміз бар, дәл сол бір схемамен жұмыс істейді. Олар тамаша меңгерген, бопсалау, адамдарды қорқыту, үркіту, наркотик тастау, жаңағы туған туысқандарын қысу, жаңағы іс қағаздарын бұрмалау, қинау, азаптаудың түр-түрлерін қолданады. Мысалы, осылардың бәрін олар ойдан шығарып істеп отқан жоқ. Өйткені олар қалайда карьера істеу керек, мансабын жоғарту керек. Егер олар қатты қатыгез болған сайын, олар билік оларды жақсы марапаттайды, жақсы медальдармен, ордендерге ұсынады. Өйткені оларға белсенді халық, белсенді патриоттар керек емес. Өйткені патриоттар олардың ұрлықтарымен жаңағы қылмыстық әрекеттерін ашып қояды. Қатты кедергі жасайды. Сол үшін ондай адамдар керек емес, олардың көзін жойып отыру үшін осындай тергеуші, жаңағы милицияларды, осындай құқық қорғаушыларды жақсы пайдаланады.
қойынды. Мысалы, бізде қазір, білмеймін, ол бұрынан қалыптасты ма, ол кейінен қалыптасты ма, бірақ құлдық сана деген бар бізде. Өте, барлық жаналасақта өте зиян мысалы. Мысалы, құлдық сана емі, құлдық сананы емдеу ол білім керек, е? Тамаша ізгілікке толы насихат керек, тамаша түсіндірулер керек, оған көзін жеткізетін жаңағы видеороликтер мүмкін түсірілу керек шығар. А бірақ біз жаңағы ой өрсін кейгету жұмыс істеу. Бізде осын біреуде жұмыс істемейді. Бізде жұмыс істейді тек Назарбаевтың режимін мақтайды, хабарды көрсеңіз бәрі тамаша, осындай бағыттарда жұмыс істейді. А бірақ құлдық санадан арылту деген бізде түсіндірме жұмыстары, агитация деген мүлдем жоқ. Мысалы, олар жүргізбейді. Мысалы, соның белгілерін айтып өтейікші. Мысалы, елбасының кінәлі жаңа сыңғы жақтарын айтып отса, соны қорғаштап шыға келеді. Елбасының ешқандай кінәсі жоқ, ол халықтың мұқтажын білмейді, өйткені оның қасындағылар айтпайды, құпияда ұстайды, білсе, естісе, әділет орнатып бәрін шешіп тастайтын еді. Ол не деген түсінік мысалға? Ол не, біздің сонда шал Марс планетасынан келді ма, Венера планетасынан, ол да қарапайым анадан туылды ғой, қарапайым ауылда өсті ғой. Мен егер оны түсінетін басқа галактикадан келсе, басқа планетадан келсе, ол жер шарының адамы емес қой, мүмкін түсінбейді деп. Ол қалай, кәдімгі қарапайым семьяда келіп, ол халықтың арасында өсіп, бірден из грязи в князи шыға салып, өзін ақсүйек деп бірден шалқия салу, бұл ешқандай логикаға келмейтін нәрсе болып қойсаңдаршы осындай сана. Қою керек бұндай түсініктерді қою керек. Екінші белгі, елбасының істері алға баспаса мысалға, оған Америка кінәлі, Ресей кінәлі, үкімет кінәлі, халық кінәлі, әйтеуір елбасы кінәлі емес. Өйткені біз сондай әйтеуір соны ақтап шығудың жолдарын бәрін табады ғой бізде. Тағы да белгілерін айтып келейік. Тағы да осы құлдық сана. Мысалы, қорғаушылары соның елбасы қайтсем халықтың қарнын тойдырып, баспанамен жұмыс берсем деп күні түні ұйықтамайды екен мыс. Халықтың қамын қатты ойлайды да ол. Жер ұйықтамайды. Ұйықтамайтын адам халықтың қамын ойлайтын адам екі ұйқы ала алмайды ғой. Мүмкін солардың жағдайымен ұйықтамайтын шығар, тек халықтың жағдайымен ол ұйықтамауы мүмкін, ол ұйықтайды, халықтың жағдайын ол тоқалдарын қалай байытар, қалай неғылған, ол соның ғана жағдайын ойлайды ол. Оған сенбей ақ қойыңыздар сіздер, халықтың қамын ойлайды деп. Осындай түсінікті де қою керек. Тағы бір жаман әдет бар бізде. Елбасының істері ұнамаса, оған наразылық білдірудің орнына, немесе басқаның сайлаудың орнына ойларына келмейді ешқандай. Керісінде елбасының үмітін ақтамадық біз. Біз одан кешірім сұрап, кейбір шенеуніктер немесе өздерін кінәлі санайды ғой. Жаңағы қаршықтың адам патшадан басын. Бізге құдайы бұны, даже әкімдердің өзі айтады, бұны бізді Аллахтың өзі берген, аспаннан аяғын, екі аяғын салбыратып түсіре саған, өзі берген, өзі әкеп беріп кеткен Назарбаев деп халыққа уағыз жасайтындарын қайтерсіз. Өйткені ол патшаның көлеңкесі, ол патшаның жаңағы, құдайдың көлеңкесі, ол патша. Ешқандай сөз жолатқысы келмейді да. Қайткен күнде де періште қылғысы келеді, немесе пайғамбар қылғысы келеді, егер қолдарынан келсе құдай қылғысы келеді. Әттең өздері құдайдан қорыққаны амал жоқ, оған бара алмайды. Ең соңында мынандай да айтқысы келеді. Назарбаевтан басқа құдай жоқ деп айтқысына келеді. Бірақ мынау көз ашық, мынау нелерден қорқады, әттең осыны тілдері қысып болып айта алмайды. Егер оған мүмкіндік болса, онда айтудан тайынбайды мына діншілдер. Әсіресе мынау жоғары лауазымды адамдарды көрсе, біздің көп шенеуніктер немесе әкімдер қол аяғы тұр деп толғанып, қолы аяққа тұрмай алды артына кіре жаздайтын жаман әдеттері бар. Сосын елбасын жаманаған адамдарды жек көреді. Өйткені олар жауындай көріп, қоғамға өте қауіпті адамдар деп, түрмеге немесе жындыққа тығады ондай адамдарды. Өйткені олар
сол елбасын қорғап отырса, жаңағыдай шыбынын қорып отырса, өткені ұйқысып бұзбаса, өткені олардың да жұмысы жалғаса береді, байыған ішінен байы береді, өткені оған елбасыдан түсіп жатқан лақтырылған сүйектер бар. Соны кеміріп отыра береді, оларға өте пайдалы. Өзгермеген жақсы мына режимнің, олар үшін пайдалы ғой. Әрдайым мысалда осындай нұсқаушы, жол көрсетуші, жоғарыдан қарайтын, қорғайтын, олар осындай қожайынға мұқтаж. Намысы тапталып, қорланып, мысалы оны қорламаса да соған шыдай береді олар. Лейбі, оларда жаңағы ар намыс деген эмоция, мында қуаныш не деген жоқ, оларда ұят деген жоқ. Оларды ең басты мақсат бақыт деп есептейтін беделді, бай мәртебелі қожайындарға қызмет ету. Солардың арқасында қызмет алу, күнін көру, әйтеуір баю. Барлық мақсаты осы шенеуніктердің қазіргі. Ең жаман нәрсе мына билік қазір білімді адамдарды билікке жолатпайды. Небір білімді адамдар шетелге кетіп жатыр, елден қуылып жатыр, түрмеге жабылып жатыр. Мысалы қазіргі шенеуніктерді қарасаңыз, оқуды ұнатпайды. Білімін жетілдіріп, ой өрісін кеңейткен адам әрине еркін болады. Олардың жүректері жұмсарады, кішіпей ел болады, мейірімділік, өміріне деген жауапкершілік сезім ояндырады. Мысалы, халыққа деген жауапкершілік несі ойлады. Білімді адамды, олар қазіргі мынау топас, дарынсыз билік білімді адамдарды әлсіз санайды. Сол үшін артық білімнен алшақ жүреді олар. Қол ешоқта ойланбайды. Миы телевизорға, ішімдікке тәуелді, казиноға барып ойнайды. Шетелге барып демалады оның орнына. Тағы жаманы біздің жауапкершіліктен бостандықтан күресуден қорқады біздің шенеуніктер. Олар сен тимесең мен тиме дейді, көздері бадырайып отыра береді. Билік жүйесін өзгертіп пайда тапқанша дейді, барымды жиған тергенімді жоғалтпай тыныш отыра берген әлде қайда пайдалы деп отыра береді. Өзгеріс қаламайды бұлар. Олардың есіл дерті ақша, кәтес, үлкен үйлер, көлік, айфон, әдемі киім, бай беделді дос, таныс, мансап, билік. Мысалы, солардың көбінесе балаларының немесе жан-жағындағы адамдардың ұмтылатын қызметтері судья болу, КНБ, прокурор болу, полиция болу, пинфол болу, кеден қызметшісі, әкім осылай жалғасып кете береді бізде. Міне, құлдық сана деген қайда жатыр бізде. Тағы да бір ойландыратын жағдай бізде. Назарбаевтың өзі, мен және қасындағы жағымпаздары қазақ тарихын тек 91 жылдан басталып дегенге келтіргісі келеді көбісі. Сонда осы 91 жылға дейін бізде ешқандай тарих болған емес па? Сондағы оған дейінгі туылған буындар қай тарихқа кіреді? Олар қай елдің азаматтары болған сонда? Ресейдік ма, Жапонияныкі ма, Германияныкі болған ба? Сіздерде логика бар ма? Бірақ айтатын кезде ойланып айтсаңыздаршы. Сонда біздің барлық тарихымызды оларға салсаң, мына жағымпаздарды 91 жылдан бастағысы келеді. Және шалдың өзінің мына бассыздығының өзі, біздің қазақта ешқашан да шекара және мемлекет болмаған деп қалай рет айтқан өздеріңізді білесіздер оны. Мысалы, осының бәрі не керегі бар? Бұл не деген қандай саясат? Осымен сонымен біздің шал не айтқысы келді? Бұл деген наоборот, керісінше өткен тарихты дәріптеп, өткен жаңағы батырларымызды алаш жаңағы ағарту, алаштың жаңағы алға бастаған азаматтардың атын шығарудың орнына олардың өшіріп, өзін соның алдына қойып, сонда ең бірінші адам менмін деп келдіргісі келеді. Бұл дұрыс емес әрине. Бұның бәрі қастандық, ұлтқа деген қастандық. Бұның бәрі қасақана істелініп отқан қастандық деп ойлаймын де, мен мысалы. Біздің ең тағы бір айтып кететін нәрсесі шалдың ең өзінің о баста жақсы көретін сөзі өзгеніңді өзің көр дейді. Әрине өзгенімізді өзіміз көріп жатырмыз, шалмаған. Лично маған бір кусок нан әкеп берген емес үйіме.
Мен есімді білгелі, ем мемлекеттен бір тиын алған емеспін, бір тиын жәрдем алған емеспін. Өз көңілімді өзім көріп жүрмін. Сол үшін де мен еш уақытта өзімнің ойымды да еркін айтқан. Маған именно айтайын, шал немесе оның билігі еш нәрсе өткізіп қойған жоқ маған. Сол үшін де өзім еркін ұстаймын, еркін айтамын. Егер осы жерде айтсын, маған бір нәрсе, мен саған бердім ғой, мен саған өстім ғой, жағдайын жасайдым ғой, мен саған үй бердім ғой, мен саған осынша ақша бердім ғой, мен саған қызмет бердім ғой, айта алмайды. Өйткені біз өз бәрі тек мен емес, жаппай қазақтың 85-85% өз күнін осылай көріп отыр қазір барлығы. Сол үшін біздің қазір жүрегіміз бостандықты талап ету керек. Біз ешкімнің құлы емеспіз. Бізді асырап отырған шал емес. Біз керісінше шалды біз асырап отырмыз. Енді бұлардың түсінігіне, айтылатын түсінігіне, мысалы, мақылды басымызды еге берсек, Қазақстанның шекарасында сызып берген Назарбаев екен, тәуелсіздікті әкелген Қазақ мемлекетін құрғанда Назарбаев екен, сонда мынау баяғы біздің хандарымыз, талай өмірден өткен ата бабаларымыз жерді қорғап, осынша үлкен жерді қорғап қалған, олар сонда қаяққа кетті? Солар онда сонда олар ойнап төбелесті ма, еріккеннен өлді ма бәрі тарихта? Сонда Назарбаев екен деп бір өзі, е бұл не деген өзімшілдік? Қарап отырсаң, қарап отырсаң, нағыз надандық іс емес па бұл? Қарап отырсаң, мысалы, мүмкін Назарбаевтың өзінің ата бабасы жоңғардың алып берген жері ме екен әлде? Соны дәлелдеп берсінші онда, егер дәл солай айтсын, менің жоңғарлар құрды деп осы Қазақ Республикасын. Қорда айтқан кезде енді осының мен өзімнің шамам келгенше жеткізіп тырыстым әрине. Ал енді осы жағдайлардан кейін, айтылғаннан кейін сіздер келесі болатын алдағы сайлауға Назарбаевқа дауыс бересіздер ме? Немесе оның қызына, немесе оның туысқанына, немесе айналасында адамдарға? Оны демек өз басымызды өзіміз шағамыз деген сөз. Өз өмірімізді өзіміз, өзімізді өзіміз қолдан өлтіреміз деген сөз. Біз ондай қадамға бармауымыз керек. Сол үшін Қазақ жаппай көтеріліп көшеге шығуымыз керек. Бізге керек емес бұндай билік. Бұл билік жойылсын. Бізге қажет жоқ, бізге басқа билік керек. Біз түбегейлі өзгерісті қалаймыз. Біздің өміріміз келешекте осы жақын арада болатын Назарбаевсіз өмір бастауымыз керек. Біз осы үшін күресуіміз керек. Енді ең біздің басты мақсатымыз қазір саяси тұтқындарды босатып алуымыз керек. Әсіресе Арон Атабекті, өте денсаулық нашарлап жатыр. Мұхтар Жакишев, өздеріңіз білесіздер, почти өлім алдында жатыр. Сосын Тұңғышбай, Мұрат Тұңғышбаевты. Қалған саяси тұтқындардың бәрін де босату біздің міндетіміз. Сол үшін мынау алдағы болатын митингілер шыққанда біз осылардың бостандығын босатуын талап етуіміз керек. Бұл біздің міндетіміз. Бұлар халық үшін өздерін құрбан қылды, біз үшін қапаста жатыр. Олар осыларды біз босаттып, осылардың бостандығын талап ету біздің басты міндетіміз болып саналуы керек. Біз осы үшін міндетті түрде митингіге шығуымыз керек. Енді сіздерде маған қоятын сұрақтарыңыз болмаса, мен сіздермен қоштасамыз. Сіздерге үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Жанна, рахмет.
Ардах, большое спасибо. Завтра мы сообщим, кто будет вести эфир следующий.